Астаналық Қуанышбаев атындағы мемлекеттік академиялық қазақ театры Шығыс Қазақстан облыстық драма театрында Абай спектаклін өскемендіктерге ұсынды. Ұлы тұлғаның кешкен күйі, сүрген ғұмыры көрермен көзіне еріксіз жас ұялатты. Қойылымға біздің телеарна тілшілерде қатысып қайтты. Абай Құнанбайұлының өмірі кез келген шығармашылық жанға үлгі. Өнеге ақынның өлеңдерін оқып шабыттанатындар да жетерлік. Ұйымдастырушылар қойылым көрермен көңілінен шыққанына сенімді. Айта кетейік, спектакльдің қоюшы режиссері Берік Бурабаев, ал безендірушісі Нұрғанат Жақыпбай. Осына жағында мұқтап дейбі. Кәні дайындалды. Абай қойылымы әлемде қилы тағдырлар бар екенін көрсетіп қана қоймай, имандылыққа да баулайды. Астаналық ұжым 19-20 ғасырларда қазақ даласында болған оқиғаларды айшықтап көрсетті. Біздің басты мақсат көрерменге тамыры тереңде жатқан қазақ тарихын көрсету. Ата-бабалар жасаған ерлікті насихаттау біздің парыз. Абай спектаклі көрерменге шабыт сыйлағаны сөзсіз. Қазіргі қоғамға бұл өте қажет. Жиналған жұрттың қарасы қалың болды. Абай қойылымына өнерсүйер қауым жоғары баға беріп, ұмытылмас әсер алғандарын айтты. Арнұр Шекерханов, Алина Бегалимова, Алтай ақпарат.